Орысша оқығандар орыс сөзінің жүйесіне дағдыланып үйренген. Ноғайша оқығандар ноғай сөзінің жүйесіне дағдыланып үйренген. Қазақ сөздерін алып, орыс я ноғай жүйесімен тізсе, әрине ол нағыз қазақша болып шықпайды. Сондай кемшілік болмас үшін әр жұрт өз баласын әуелінде өз тілінде оқытып, өз тілінде жазу сызу үйретіп, өз тілінің жүйесін білдіріп, жолын танытып, балалар әбден дағдыланғаннан кейін басқаша оқыта бастайды. Біз де тілімізді бұзылмай, сақталуын тілесек, өзгелерше әуелі ана тілімізбен оқытып, сонан соң басқаша оқытуға тиіспіз. Ахмет Байтұрсынұлы. Армысыздар, эфирде тілтану бағдарламасы. Бағдарламамыздың басты мақсаты тіл тазалығын насихат ету екендігін білесіздер. Қазақ тілі әлемдік тілдер арасында тіл байлығы бойынша үшінші орынды иеленеді. Олай болса, күнделікті қарым-қатынаста өзге тілді араластырып сөйлеу қайдан келген қысастық? Әлде біздің бір кем тұсымыз ба? Сіз қалай ойлайсыз? Балалар, біз өткен сабақта не үйрендік? Көп қабатты ғимараттардың макетін жасауды. Ал бүгінгі сабақта түрлі сувенирлер жасайтын боламыз. Бұлай, тігінен кеспе көріп, қан қызып, я, саған керек. Мұғалім, мен анама әдемі шкатулка жасап бергім келеді. Бәрекелді. Мұғалім, мастерскайға басқа уақытта келіп жұмысын жалғастыруға бола ма? Әрине, сабақтан тыс бізде шебер қолдар күрі жоқ жұмыс жасайды, соған жазылуға болады. Сабақ барысында байқалмай қолданылып кеткен орыс тілінің сөздерін анықтап алып, аудармасын ұсынамыз. Көңілге тоқып отырғайсыз. Балалар, біз өткен сабақта не үйрендік? Көп қабатты ғимараттардың макетін жасауды. Ал бүгінгі сабақта түрлі сувенирлер жасайтын боламыз. Бұлай, тігінен кеспе көріп, қан қызып, я, саған керек. Мұғалім, мен анама әдемі шкатулка жасап бергім келеді. Бәрекелді. Мұғалім, мастерскайға басқа уақытта келіп жұмысын жалғастыруға бола ма? Әрине, сабақтан тыс бізде шебер қолдар күрі жоқ жұмыс жасайды, соған жазылуға болады. Макет, үлгі, сувенир, кәдесый, шкатулка, сандықша, мастерская, шеберхана, кружок, үйірме. Енді сабақ барысында тіліміздің әуезімін бұзбай, таза қазақ тілінде сөйлеп көрелік. Балалар, біз өткен сабақта не үйрендік? Көп қабатты ғимараттардың үлгісін жасауды. Ал бүгінгі сабақта түрлі кәдесыйлар жасайтын боламыз. Бұлай, тігінен кеспе көріп, қан қызып, я, саған керек. Мұғалім, мен анама әдемі сандықша жасап бергім келеді. Бәрекелді. Мұғалім, шеберханаға басқа уақытта келіп жұмысын жалғастыруға бола ма? Әрине, сабақтан тыс бізде шебер қолдар үйірмесі жұмыс жасайды, соған жазылуға болады. Келесі диалогта ұстаздар арасында жиі қолданылатын сөздер мысалға алынды. Назар салыңыздар. Мынау біздің учительская. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз ба?
танысып қойыңыздар, бұл бала біздің мектепке практикадан өтуге келді. Мамандығы биолог. Айман Сардарбекқызы, сізге тапсырамыз. Жақсы. Жүріңіз, отырайық. Поурочный план жазу қолыңыздан келеді ме? Әрине, календарный планыңызды берсеңіз, соған сәйкес жұмыс жасайтын боламын. Не, звонок та соғылды, сабағыңа сәттілік тілеймін. Рахмет. Мынау біздің учительская. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Танысып қойыңыздар, бұл бала біздің мектепке практикадан өтуге келді. Мамандығы биолог. Айман Сардарбекқызы, сізге тапсырамыз. Жақсы. Жүріңіз, отырайық. Поурочный план жазу қолыңыздан келеді ме? Әрине, календарный планыңызды берсеңіз, соған сәйкес жұмыс жасайтын боламын. Не, звонок та соғылды, сабағыңа сәттілік тілеймін. Рахмет. Учительская, мұғалімдер бөлмесі, практикант, іс-тәжірибе жинақтаушы, поурочный план, сабақ жоспары, календарный план, күнтізбелік жоспар, звонок, қоңырау. Ұстаздарға ақыл айтпаймыз. Дегенмен күнделікті жүздеген шәкірттің алдында сөз арасын былғамай сөйлеу ұстаздарға үлкен сын міндет болса керек. Мынау біздің мұғалімдер бөлмесі. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Танысып қойыңыздар, бұл бала біздің мектепке іс тәжірибеден өтуге келген жас маман. Мамандығы биолог. Айман Сардарбекқызы, сізге тапсырамыз. Жақсы. Жүріңіз, отырайық. Күнделікті сабақ жоспары жазу қолыңыздан келеді ме? Әрине. Күнтізбелік жоспарыңызды берсеңіз, соған сәйкес жұмыс жасайтын боламын. Міне, қоңырау да соғылды, сабағыңа сәттілік тілеймін. Рахмет. Келесі жағдаяттағы байқалмай қолданылып кетіп жатқан кірме сөздерді бізбен бірге бақылап отырғайсыз. Балалар, үй тапсырмасы бойынша докладын кім қорғауға дайын? Мұғалім, мен директор интернеттен скачить етіп алдым. Оның дұрыс болмаған екен. Келесі жолы арнайы әдебиеттерді пайдаланып, өзің дайында. Олай болса ғасыр, тақтаға шыға ғой. Указканы пайдаланып, мына таблицаны оқушыларға түсіндір. Ал отырғандар түрлі түсті қаламдармен дәптерлеріне көшіріп алыңдар. Жанар Әскербек қызы, мен пеналымды үйде ұмытып кетіппін. Уақытша мен қаламдарымды пайдалана тұр. Балалар, үй тапсырмасы бойынша докладын кім қорғауға дайын? Мұғалім, мен директор интернеттен скачить етіп алдым. Оның дұрыс болмаған екен. Келесі жолы арнайы әдебиеттерді пайдаланып, өзің дайында. Олай болса ғасыр, тақтаға шыға ғой. Указканы пайдаланып, мына таблицаны оқушыларға түсіндір.
ал отырғандар түрлі түсті қаламдар мен дәптерлеріне көшіріп алындар. Жанар Аскербек қызы, мен биналымды үйде ұмытып кетіппін. Уақытша мен қаламдарымды пайдаланып тұр. Доклад, баяндама, интернет, ғаламтор, скачать, жүктеп алу, указка, нұсқағыш, таблица, кесте, пенал, қалам сауыт. Қазақ тілінде сөйлескенде жиі қолданып кеткен орыс тілінің сөздерін жойып, орнына қазақша аудармасын қолданып үйренейік. Балалар, үй тапсырмасы бойынша кім баяндамасын қорғауға дайын? Мұғалім, мен деректерді ғаламтордан жүктеп алдым. Оның дұрыс болмаған екен, келесі жолы арнайы әдебиеттерді пайдаланып, өзің дайында. Олай болса ғасыр, тақтаға шыға ғой, нұсқағышты пайдаланып, мына кестені оқушыларға түсіндір. Ал отырғандар түрлі түсті қаламдар мен дәптерлеріне көшіріп алыңдар. Жанар Аскербек қызы, мен қалам сауытымды үйде ұмытып кетіппін. Уақытша мен қаламдарымды пайдаланып тұр. Макет, үлгі, сувенир, кәдесый, шкатулка, сандықша, мастерская, шеберхана, кружок, үйірме, учительская, мұғалімдер бөлмесі, практикант, іс тәжірибе жинақтаушы, поурочный план, сабақ жоспары, календарный план, күнтізбелік жоспар, звонок, қоңырау. Доклад, баяндама, интернет, ғаламтор, скачать, жүктеп алу, указка, нұсқағыш, таблица, кесте, пенал, қалам сауыт. Еш орысша қоспай, таза сөйлеу үлкен мәдениетке айналсын. Келер аптаның сәрсенбісінде жүздескенше аман сау болыңыздар.